Барлығыңызға сәлем. Бүгін сабақта қалай мен нөлден бастап 3 миллион теңге табу жолын көрсетемін. Егер сіз новичок болсаңыз, егер Каспи бизнесін бастағыңыз келіп жүрсе, егер қарызыңыздан құтылып, новый уровеньға шыққыңыз келсе, осы сабақ сізге арналады. Барлығыңызға сәлем. Менің есімім Мади. 20 жасымда 5 миллион теңге таза табыс алып келіп тұратын бизнес құрып, және де өзіме Талдықорған қаласынан пәтер сатып алдым. Тіпті менің оқушыларыма осы системаны үйретіп, олар айына таза миллион, жарым, 2 миллион теңге тауып отыр. Және де менің бір оқушым бар, тіпті айына 60 миллион теңге оборот жасайтын. Осыдан 3 жыл бұрын мен общежитиеде тұрғанда Instagram арқылы товар сатып көрдім. Бірақ қазір мен тура сол уақытқа оралатын болсам, егер менде Каспи магазин бастауға возможность болса, мен ойланбастан сразу бастап кетер едім. Себебі бұл қазір ең актуалды бизнес. Бүгінгі сабақта мен сіздерге осыны толығырақ түсіндіремін. Ең бастапқы біз 5 шаг өтетін боламыз. Бірінші шаг бизнес модель, екінші шаг ниша таңдау, үшінші шаг Каспи системасы, төртінші шаг команда құру, бесінші шаг масштабирование. Осы видеоның нәтижесінде кем дегенде миллион теңге табуға болатынына көзіңіз жетеді. Ол үшін не істеу керек? Не сатамыз, не істейміз, аналитика қалай жасаймыз? Ал сабақтың соңында мен осының барлығын файл ретінде жинап сіздерге сыйлыққа беретін боламын. Шындық қандай? 95% өз бизнесін бастағысы келіп жүрген адамдар товарын сата алмай қадалып, 3-4 ай уақытын босқа өткізіп минусқа кіреді. Тем более бұл жақсы деген кезде. Ал тіпті жаман деген кезде осы бизнесқа құртқан обучениесіне, құртқан ақшасын барлығын қадалып, кредитпен қалады. Себебі өте оңай. Адамдар новичоктарға келмейтін бизнес модельді таңдап алады, ақыр соңында қадалады. Мысалы қазір не трендте? Мысалға трейдинг. Трейдинг үйде отырып ақша табасын, криптовалюта алып сатасын. Не үшін бұл новичоктарға тиімсіз? Себебі трейдинг бұл өте үлкен сала. Қазақстанда шынымен трейдинг арқылы ақша тауып жатқан аз. Жақсы ақша табу үшін өте көп ақша салу қажет. 4-5 жылдық білім, опыт керек. Адамдар Инстаграмнан біреулерге қызығып, ақыр соңында қадалып жатады. Екінші тренд Инстаграм арқылы алып сату. 5 мың теңгеге алдым, 25 мың теңгеге саттым. Былай қарасаң идеальный бизнес модель, бірақ расходтарды есептеу керек. Офис 150 мың теңге, Инстаграм жүргізетін SMM 150 мың теңге, менеджер, реклама, съемка, товарды сатылмай еще тұрып қалады. Нөлден бастаған адамдарға бұл әрине оңай болмайды. Қазіргі таңда товарный бизнеспен айналысып жүрген таныстарым Каспиге кіргісі келіп отыр. Яғни уақыт жоғалтпай идеальный бизнеске кіру керек. Бірінші шаг бизнес модель. Новичоктар үшін бизнес модель қалай болу керек? Бастап кету оңай болу керек. 500 мың теңгеге дейін бизнес процесс оңай болу керек. И және үшіншісі актуальный болу керек. Жалпы бизнес модель деген сіз бір структурадан, яғни жақсы ақша шығарғаныңыз, бір структурадан максимальный ақша шығарған. Мысалы, Каспимен айналысқанда не только товар сатыңыз. Сіз Каспимен Қытаймен жұмыс жасаңыз, предзаказбен жұмыс жасаңыз, барахолкамен жұмыс жасаңыз, және де параллельно услуга көрсетіңіз. И параллельно бір ортақ чат тауып, өзіңіз сатып алатын товарды, Қытайдан оптом сатып алатын товарды сіз басқа чаттарда, яғни оптом сатыңыз. Бизнес модель деген сонда қысқаша айтқанда, сіз бір структурадан максимально ақша шығару. Каспи бизнесі идеальный бизнес модель. Не үшін? Қазір мен сіздерге түсіндіріп беремін. Жалпы Каспи бизнеспен айналысқанда сіз ақша жоғалту невозможно сізге. Яғни 95, даже 99% егер сізде мықты білім болса, сіз ақша жоғалтпайсыз. Себебі сіз товарды арзан бағада алып, Қазақстанда қымбат бағада сатасыз. Сіздің товарыңыз өтпей қалды деген момент болса, сіз аласта товарыңызды по себестоимости сатып, салған ақшаңызды қайттан шығарып аласыз. Бұл идеально ма? Идеально. Риск жоқ па? Риск жоқ. Сіз ешқандай рисковать етпей, үлкен ақша табуға возможность бар. Ал товарный бизнеста сіз мысалға бір блогермен келісіп, блогерға миллион бересіз, онымен съемка жасайсыз, бірақ сіздің блогеріңіз атпай қалды и продажа сізде жоқ. Ақшаңызды жоғалттыңыз. Бизнес модельде минимальный рисксіз максимальный ақша жасауға тырысу керек. Себебі Каспиде сіз офис керек жоқ сізге, үйіңізде отырып товар сата бересіз, сіз съемка жасамайсыз, сіз реклама жібермейсіз, таргет түсірмейсіз, сіз блогерлар алмайсыз, сіз клиенттерге өзіңіз отырып перепискамен сатпайсыз. Барлығы, яғни сіз үшін автоматты түрде жасалып, дайындалып қойған. Клиенттер өзі автоматтан келеді Каспиға, потому что Каспи өзін-өзі рекламировать етеді. Продажа сізде өзімен өзі болады, потому что сіздің карточкаларыңыз топта тұрса, заказдарды адам сізден сұрамай-ақ өздері ала беретін болады. Идеально ма? Бұл идеально. Екінші шаг ниша таңдау. Нишаны қалай таңдау керек? Ниша таңдар кезде не істеу керек? Неге қарау керек? Осының барлығын мен сіздерге түсіндіріп беремін. Ниша таңдаған кезде ең бірінші нишаның ақшасына және потребностьна және транспортировкасына қарау керек. Яғни оның ақшасы нишада ақша болу керек. Өте үлкен ақша айналу керек. Және де екінші потребность. Потребность деген сіз уже бұяқта мимен ойланасыз. Мысалға, сіз бір адамды алайықшы. И киім нишасы мен сағат нишасын қарастырсақ. Адам киімсіз жүре алмайды көшеде. Бірақ адам сағатсыз жүре алады.
Адам парфюмсіз мысалға көшеде жүре алады смело. Адам аяқ киімсіз көшеде жүре алмайды. И потребность жағынан қарасақ, киім сағаттан немесе парфюмнан әлдеқайда ценно. Себебі адам онсыз жүре алмайды. Яғни бұл бірінші потребностьқа жатады. Ниша таңдаған кезде обязательно потребностьқа қарау керек. Және де транспортировкасы, оның логистикасы оңай болу керек, чтобы сізге Қытайдан алып сатқанға и өзіңіз тоже салып бір жерде қоймада сақтанға. Енді осы критерийға основном қараймыз, және де ниша таңдаған кезде Каспидегі именно нақты көмектесетін бір сайтпен мен сіздерге бөлісемін. Ниша өте актуальный болу керек. Яғни трендте болу керек. В основном тренд славить етсеңіздер үлкен ақша таба аласыздар. Мысалы қандай тренд болды? Өткен жылы планшет сату тренді болды. Осы жылы пылесос сату тренді болып жатыр. Яғни сіз сол трендті алдын ала байқап, сол трендке кіріп үлгеруіңіз керексіз, жақсы ақша табатындай. Және де бұл нишаның конкуренциясына қарау керек. Ол қандай конкуренция, например, көп адам егер конкуренция болса, жақсы негізі ақша бар деген сөз. Бірақ тым көп конкуренция жер бізге керек емес. Мы должны избегать от конкуренции. Ниша таңдаған кезде баста қарайтын нәрселердің бірі ол конкуренция. Жалпы любой нишада конкуренция көп болады, бірақ сізде не істеуіңіз керексіз. Сіз сол конкуренттердің, яғни осатын өзіңіздің УТП-ңыз болу керек, яғни уникальный торговое приложение. Өзіңіздің уникальностьіңізді көрсетіп, халыққа және клиентке көрсететін болсаңыз, сізде обязательно продажа болады. Енді мен сіздерге Каспиде ниша таңдағанға бір керемет сайтты ұсынамын, ол Алғатоп сайты. Бұяқта сіздер ниша таңдап қана қоймай, ол нишада қандай оборот болып жатыр, ол нишаның астында тағы да қандай нишалар бар, қанша конкуренцияны бар, қанша продажа бар, соның барлығын сіз бір мезеттен қарап, бір экраннан қарап отыра аласыз. Сөйтіп, сол сайтқа кірген соң анализ жасап, сол сайттан өзіңізге керек нишаны таңдап, егер конкуренция көп болса, ол нишаға особо қатты кірмей, егер ол нишаның ақшасы көп болса, яғни продажалар көп болса, сол нишаға кіріп, продажа саны көп болса, ол нишамен қызығып, яғни интересоваться етіп, алып, есептеп, Қытайға салып, маржасын есептеп, егер жақсы прибыль болса, жақсы прибыль, жақсы проходимость сол нишадан сіз егер көріп тұрған болсаңыз, ол нишаға ойланбастан кіре берсеңіз болады. Алғатоп сайтына қысқаша шолу жасап кетейін. Сіз сайтқа кірдіңіз, сайтқа кіргенде ең бірінші сізде нишалар саны шықты. Шетінде обороты тұрады. Оборот обычно за месяц деп тұрады. Мысалы, месяц бір ниша таңдаңыз, киім нишасына кірдіңіз, киім нишасында 7 миллиард теңге айналып тұр екен. Именно женский одеждада. Сіз женский одеждаға кірдіңіз, сол нишаға кірген соң под категория деген кнопканы қарасаңыз, шетінде тұрады. Под категория кнопкасын басып, сол нишаның астында уже под ниша деген болады. Яғни женский киім общий ниша болса, оның ішінде женские шляпа, женские бюстгальтеры, женские джемперы, женские футболки, майки, кофты, шорты, яғни под категорияға бөлінеді. Сол под категорияда тоже каждый под категорияның оборотын осы сайт көрсетіп отырады. И сіз каждыйына кіріп шығасыз. Өзіңізге ыңғайлы под категорияға кірсеңіз, мысалға женский кофтыға кіретін болсаңыз, ол нишада 500 миллион оборот жасалып жатыр. Конкуренцияны 500 конкурент бар, 500 миллион оборот жасалып жатыр. Бұл идеальный ниша. Себебі бұяқта конкуренция особо қатты көп емес, и ең баста продажа санына қарайсыздар, қанша продажа болып жатыр екенін, продажа санына көріп, егер бұл нишада шынымен жақсы продажа болса, конкуренттер аз болса, и нишаның ақшасы көп болса, неге бұл нишаға кірмеске? Үшінші, Каспи системасы. Каспи деген жалпы не? Каспи деген бұл қысқаша айтқанда маркетплейс. Қазақстандағы ең ауқымды, барлық адамдар білетін, барлық адамдар сенетін маркетплейс. Адамдар Каспиден ойланбай-ақ ала береді, және де Каспиде корзина деген бар, ол корзинаға заттарын жинап бірақ ала береді. Каспиде біз доставканы қалай жасаймыз? Каспиде доставканы біз каждый клиентке апарып жүрмейміз, біз Каспиде доставканы постаматқа салып жүрмейміз, біз Каспиде заказдарымызды общий жинап, сағат 8-ге дейін замдерге апарып үлгеруіміз керекпіз. Замдер деген не? Замдер деген ол Каспидің заказдарын қабылдап алатын Қазпочта сияқты компания. Сол сіздің товарларыңыздың барлығын қабылдап алады да, өзі пагарадан распределять етеді. Сіз доставкасына ешқандай ақша төлемейсіз, барлығын наличка сияқты почтада төлеп жүрмейсіз, оның барлығы автоматом списация етіледі. Ал біз, чтобы оның барлығын, яғни санап, товар сатқан кезде бүкіл расходтарды товардың ішіне кіргізіп, содан біз чистый прибыль шығарамыз. Яғни біз қалтамыздан доставкаға және ештемеге лишний расход шығарып жүрмейміз. Каспи системасын Каспиді жалпы өте көп адам қолданады. Қазір Каспи системасы настолько дамып жатыр, то что басқа рыноктарға шығып жатыр. Мысалы, Өзбекстан, Турция деген елдерге шығып жатыр. Каспи системасы ауқымды дамығаннан бұл өте оңай. Яғни
бизнес десек те болады, и бұл покупка бұл жерде өте көп болады. Неге? Себебі бұл отдельный приложение емес. Каспи, яғни банктың ішінде болғандықтан Каспи магазин, ол жақта адамдар көп кіріп, көп внимание болып, заказдар болады. И қарасаңыздар, бүкіл жерде реклама болады. Сіздер оны байқамаларыңыз мүмкін, бірақ Каспи өзін мықты рекламировать етеді. Сіз Инстаграмда сторис листать етіп отқанда сізге реклама шығып қалады. Каспиға кіріп біреуге перевод жасайын дегенде обязательно астында тауарлардың рекомендациясы тұрады. Оның барлығы маркетинг, яғни біз жіберіп жатқан адамдар. Каспи бұл өте оңай бизнес. Сізге не керек? Сізге ең бірінші ИП керек. ИП ашасыз. ИП ашу примерно бір жарты сағат алады. ИП ашқан соң сіз Каспи Пай сразу скачать етесіз. Каспи Пай скачать ету 5 минут. Каспи Пайдың регистрациясын жасайсыз 5 минут. И және де магазин ашасыз. Магазин ашу 20 күн. Бірақ сіз осы 20 күнде товарларыңызды Қытайдан алып, дайындап қойсаңыз, как только магазин сіздің ашылғанда товарыңызды сатып, продажаны бастап кететін. Және де 5-ші, бізде сол сізге түскен заказдарды на продажу қоясыз, немесе анализ жасаған товарыңызды на продажу қоясыз, сізге заказ түседі, заказыңызды аласыз да пакетке сала салып, упаковать ете саласыз да, сол жаңағы мен айтқан замдерге товарыңызды апара саласыз. Болды. Каспи осылай жұмыс жасайды. Ешқандай да қиын нәрсе жоқ, ешқандай да миф жоқ. Өте оңай, өте жеңіл бизнес. Команда құру. Команда деген не? Команда деген бұл сіздің жұмысыңызды, яғни сіз жасай алатын нәрсені басқа бір адам жасау. Бастапқыда сізге айына 500 мен миллион жарым, 2 миллион арасында табу үшін сізге команда керек емес. Сіз барлығын өзіңіз жасап, яғни жасап жүріп, заказдарыңызды упаковать етіп, заказдарыңызды күтіп алып, жіберіп, барлығын үлгере аласыз. Тіпті қосымша жұмысыңыз болса, қосымша жұмысыңызбен бірге алып жүре аласыз. Ал егер сіз 2 миллионнан ары қарай өскіңіз келсе, яғни более масштабна жұмыс жасағыңыз келсе, сізге уже қол астыңызға адамдар керек, яғни команда керек, чтобы сіз жасай алатын жұмысты басқа біреу жасайтындай. Сіз өзіңіз жасайтын жұмысты делегировать етесіз. Ең бірінші мысалы неден делегировать етіп бастайсыз? Делегирование деген жалпы жаңағы айтқандай, сіз жасай алатын жұмысты басқа біреу жасау. Ал сіз главный нәрселер жасайсыз. Сіз анализ жасайсыз. Сіз Қытайдағы поставщиктермен сөйлесесіз. Сіз новый товарларға анализ жасап, продажа жасаумен ғана айналысасыз. Ал упаковканы, логистиканы сіздің командаңыздағы адам, яғни упаковщик, упаковкасын жасап, өзі замдерге апарып жүретін болады. Сонда сізде бәленбай уақытыңыз босайды. Яғни сіздің тек қана енді миыңыз, фокусыңыз только заказдарды көбейту деген ғана миыңызда сұрақ болады. Сіз получается не істейсіз? Дальше заказдарды көбейте бересіз. Өзіміздің команда қалай жұмыс жасайды? Бізде командада 6 адам бар. Яғни біздің жұмысты жасайтын 6 адам бар. Ол ең біріншіден бастайық. Ол біріншісі директор. Директор не істейді? Директор, яғни анализ жасайды, директор боттармен жұмыс жасайды, директор магазиннің ішкі жұмыстармен жұмыс жасайды, директор закуп алады, директор в целом барлығына отвечать етеді. Директордан кейін бізде замдиректор. Замдиректор ол неге отвечать етеді? Ол основном операционкаға отвечать етеді. Бізде заказдар көп болғандықтан, біздің яғни көп заказды контрольда ұстау ол өте оңай емес, бұл өте қиын. Сол үшін замдиректор бізде упаковщиктардың үстінен қарап жүреді. Олар товарды дұрыс упаковать етіп жатыр ма? Олар товарды қабылдап алды ма? Олар офисті складты жинап кетті ма өздерінің арттарынан кейін? Және де товарлардың бізге келіп, соны күтіп алуын, және де товардың замлерге апарып тастауын, жалпы товар аман есен бізден, яғни замлерге жетуін қамтамасыз ететін адам. Үшінші, бізде упаковщиктар, яғни бізде 3 упаковщик бар. Бірінші упаковщик, яғни ол осынша определенный заказ упаковать етеді. Екінші упаковщик осынша определенный заказ упаковать етеді. Үшінші упаковщик определенный осынша заказ упаковать етеді. Бір адам мысалға біздің бір күнде түсіретін заказды упаковать етіп үлгермейді. 3 адам үлгереді. Дальше бізде не бар? Дальше бізде колл-центр бар. Яғни Каспиде сізге клиенттер звондайды, клиенттер жазады, клиенттер сізден сұрайды. Мынау қалай, живой фото жібересіз ба? Мынау жайлы сұрасам деп сіздің товарың жайлы информация алады. Енді ондай жағдайда клиент сатып алмастан бұрын алады, яғни информация. Ондай жағдайда сіздің, яғни колл-центріңіздағы менеджеріңіз онлайн жұмыс жасайды, ол WhatsApp-пен, перепискамен біз оның номерін, яғни магазинге тіркеп қойғанбыз. Магазинге келген клиенттер только соған звондап, только соған жазады. Яғни сол клиенттермен егер проблемалар болса, клиенттердің проблемаларын шешеді. Клиенттер бірнәрсе сұраса, клиенттердің сұрағына жауап беріп, в обратный связьда отыратын болады. Және де ол бізде магазиннің рейтингімен, качествосымен, возвраттармен жұмыс жасайды. Бізде команда осындай структурамен құрылған.
Сіздер де дәл осылай под себя команда құра аласыздар. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Масштаб деген қарапайым сөзбен не? Масштаб деген, мысалға, сіз күніне 10 заказ жіберіп отырсаңыз, 10 заказдан 1000 заказға өсу. Бұл сізде масштаб. Бірақ сізде сұрақ туындайды, оны қалай жасайсыз? Масштабты жасау өте оңай, яғни білетін адамға. Мысалға, сіз ай сайын товарға 100 000 теңге салып отырасыз. Сіз 100 000 теңге саласыз, 100 000 теңгемен бастадыңыз, ал сіз оны товарға салдыңыз, примерно 10 товар алдыңыз, әрқайсының себестоимость 10 000 теңгемен, и сіз алдыңызда оны әрқайсысын 7,5 теңге таза пайдамен саттыңыз. Сонда 10 товар сатсаңыз 75 000 теңге таза. Сонда сіздің товарға салған бастапқы 100 000 теңгенің үстіне 75 000 теңге қайтадан қосылды. Сіздің общий капиталыңыз 175 000 теңге болды. Енді сіз істейсіз, енді аласыз товарды 175 000 теңгені қайтадан товарға реинвестировать етіп, қайтадан товарға саласыз да, уже 10 товар емес, уже 16 товар аласыз. Сіз 16 товарды аласыз да, енді қайтадан 7,5 теңге маржамен сатып, и сіздің уже пайдаңыз әлде қайда көп болады. И товарға салған бастапқы ақшаңызбен осы соңғы рет айналымды, екінші айналымды жасаған товарыңыздың ақшасын, таза пайдасын общий сіздің капиталыңызда болады да. Капиталыңыз, яғни бастапқыдан мысалға 100 000 теңгемен бастасаңыз, уже екінші айналымда 300 000 теңгеге жетуі мүмкін. Енді дальше біз миллионға қалай шығамыз? Миллион таза пайдаға қалай шығамыз? Қалай тез шығамыз деген сұраққа жауап берейік. Сіз мысалға біреуден инвестиция алсаңыз болады. Қарызға, например, егер өзіңіздің возможностьіңіз жетпей жатса, бірақ сізде мықты білім бар. Сіз уже білесіз, қалай миллион салып, қалай миллион қайтадан таза пайда ұстап алуға. Или қалай миллион салып, қалай 1,5 миллион таза табуға. Или қалай миллион салып, қалай 800 000 теңге таза тауып алуға. Бірақ сізде ол миллион жоқ. Сіз не істейсіз? Сіз аласыз. Аласыз да, бірақ сізде білім бар да. Сіз аласыз, өзіңіз көріп тұрған, өзіңіз сатылатын, яғни мықты маржа алып келетін товарды тауып анализ жасап аласыз да, миллионды біреуден уақытша қарызға ала тұрасыз да, и соны ақшаңызды бөліп сол товарларға саласыз. Сол товарларыңызды алып келесіз уже, и сіз уже сразу 10 продажадан 100 продажаға өсесіз. Неге өсесіз? Себебі сіз товарға көп ақша салып жатсыз. Товарға көп ақша салғанда, яғни сіздің табатын ақшаңызда көп болады. Яғни сіз миллионды қарызға 2 айға сұрап алдыңыз, миллионды товарға салып жібердіңіз, и сіздің таза табысыңыз сразу уже 800 000 теңгеге өстік дейді мысалы. Уже сіздің капиталыңыз 1 800 000 болды, бірақ сізде $1 000 000 бар. Енді сіз алдыңызда 1 800 000-ді қайтадан тағы да плюс бір товар қосып, или тағы да 2 товар қосып, қайтадан сол товарларға салып жібердіңіз, и қайтадан ақшаңызды екінші круг жасап айналдырып алдыңыз. Сіз уже екінші круг жасағанда таза 1,5 миллион мысалға жарым таптыңыз. Получается, сіз 1 800 000 капиталыңыз болды, 1,5 миллион тағы да таза таптыңыз. Екінші айналымда сіздің капиталыңыз сонда 3,2 миллион болды. 3 миллион сіздің сонда капиталыңыз 3,3 миллион болды. Енді сіз аласыз да, яғни уақыты келді ақшаңызды беретін, сол миллионыңызды аласыз да, қарыз қалған адамға беріп, сіз 2,3 миллион теңге таза пайдамен қалатын боласыз. Яғни осы 2,3 миллион уже дальше айналдырсаңыз болады, дальше товарға тықсаңыз болады, или өзіңізге керекті хотелкаларыңызды алып алсаңыз болады. Масштаб деген бізде осы. Ал егер асықпай жасағыңыз келсе, жалпы сіз Каспиді не то 500 000 миллион демей қойын, 50 000 де бастасаңыз болады. Мысалға, бастапқыда 50 000 товарға салып, и қайттан таза 50 000 теңге тауып, получается, сіздің 50 000 теңгеңіз уже общий 100 000 теңге болды. Потом сіз сол 100 000 теңгені аласыз да, қайтадан товарға саласыз. 100 000 теңгені салдыңыз, уже 100 000 теңгенің үстінен тағы да 100 000 теңге таза пайда таптыңыз. Сонда сіздің 100 000 теңгеңіз уже 200 000 теңге болды. Сізде общий 200 000 теңге бар уже. Потом 200 000 теңгені аласыз да, сіз қайтадан товарға саласыз. Қайтадан товарға салып, уже 200 000 үстінен тағы да 150 000 теңге таза көрдіңіз. Сонда сіздің уже ақшаңыз 350 000 болды. Потом 350 000-ды обратно саласыз. И оны обратно өсіресіз. Потом обратно сіздің таза пайда шығады, потом соны қайттан саласыз. Вот, масштаб деген бізде осы. Яғни сіз точка А-дан точка Б-ға дұрыс ақшаны, яғни ақшаны главное дұрыс финансировать етіп, дұрыс жаққа жіберу. Құттықтаймын. Осы видеоның соңына дейін көрген адамдарға өзімнің 3 күндік мини курсымды минус 85% скидкамен беретін боламын. Бұл бізде сабақ 3 күн бойы жалғасатын болады. Бірінші күні біз Каспи саған емес деп кім айтты? Яғни, Каспи қалай жұмыс жасайды, Каспиде қандай действиялар жасау керек, және де қандай мифтар бар, қандай подводный каменьдар бар, соның барлығын біз бірінші күні общий қорытып үйреніп алатын боламыз. Екінші күні
Обучениенің екінші күні біз қандай товар өтеді деген сұрақтарға нүкте қоямыз. Яғни анализді біз полностью үйреніп, анализдің түрлерін үйреніп, және де қалай дұрыс товар таңдау керек, конверсия деген не, ниша деген не, жалпы соның барлығын үйреніп, общий қорытып, өзіміз мықты товарды тауып, және де қалай жақсы прибыльный товарға анализ жасау керек, соның барлығын үйренетін боламыз. Ал үшінші күні бірінші заказ Каспи жүйесіне кіру. Яғни біз осы үшінші күні общий білімімізді қортып алып, яғни Каспи магазин системасын бір қайталап шығып, полный жұмыстарын қалай іске асырылатын соның барлығын көріп, және де екінші күні анализ жасаған товарымызды алып, яғни ол қалай сатылады, қандай пайдамен сатылады, оны қалай дұрыс сатамыз, қалай үлкен чекқа сатамыз, соның барлығын біз үйренетін боламыз. Бағасы 85 мың теңгенің орнына 9990 теңге. Бонусқа әр сабаққа конспект 10 нишадан тұратын PDF файл 2025-26 жыл болатын ең хит нишалар ішіне в подарок кіреді. Жеке менеджер сізді 3 күн бойы қадағалап, тексеріп, бақылап жүретін. Және де по секрету айтайын, араларыңыздан ең мықты адамды таңдап алып, соған 1 миллион теңге инвестиция беретін боламын. Оплата жасау үшін төмендегі сілтемеге өтіп, Каспи пайға кіріп, ссылка бойынша кіріп, яғни өзіңізге ыңғайлы способты таңдап, Каспи Ред немесе Каспи рассрочка оплата жасап, чекті алып, төменде менеджердің номері жазылып тұрады, сол менеджерға чек жібересіздер, менеджер сіздермен өзі байланысқа шығатын болады. Оплатаны осылай жасайсыздар, сіздерді обучениеде күтетін боламын. Барлықтарыңызға сәттілік. Минус 85% скидкамен алып үлгеріп қалыңыз, орын саны шектеулі. Өзіңізге келген возможностьті жалпы жіберіп алмаңыз. Алла тағалам өзінің яғни тәуекел еткен құлдарын жақсы көреді. Бәлкім бұл сізге келген бір белгі, бір знак. Яғни сіз осыны дәл қазір Каспиді бастап кететін болсаңыз, бәлкім өте мықты результатқа жететін боласыз.